Заман тез өзгеріп келеді. Кеше ғана нағыз өнер тек мынадай болады десек, енді бүгін мынауда. Мынауда. Сенсеңіз тіпті мынауда өнер. Біз ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүрмей, мәселеге тереңдей бойлап, заманауи өнердегі құбылыстардың пайда болу себебін анықтап қана қоймай, кейінгі жылдардағы ең қызықты арт тәжірибелерді қайталап көрмекші болдық. Мысалы, баспалау машинасымен сурет салу, ойын құрылғысының аудио чипін қолданып, музыка жазу, қоқыстан мүсін құрастырып шығару. Осы айтылғандардың көбі Қазақстан үшін әлі расында жаңа нәрсе. Дегенмен, біздің талантты жастар әлемдік трендтерді тез ақылып әкетеді. Мұны дәлелдеу үшін қандай да арт тәжірибеден тартынбайтын алматылық суретші Ержан Танаев бүгін аралас тәсілмен кескін шығарып, жаңа өнерде өзін сынап көрмек. Бүгінгі жұмыста аралас техниканы қолдандым. Яғни әртүрлі химиялық заттар дейміз ба, мысалы, ішінде йод бар, зеленкамыз бар. Сондай-ақ, оның ішінде шайды да кішкене қолдандым, кофеін де қолдандым. Сондай-ақ, антисептик болды қолға себетін. Оның арасына маркерлердің бояуы бар, арнайы, қанық. Соны қолдандым. Сондай-ақ, акрил бояуларын қолдандым. Біраз нүктесін қою үшін қаламсаппен де жұмыс істедім. Елде салынған қандай стилде салу керек деген сұрақ туындады. Кейін жұмыстарды қарай бастадым, енді шабыт іздей бастадым. Сөйтіп ойыма Климптің жұмысы келді. Соның техникасы өте қызық көрінді, қолдануға келетін сияқты болды. Бірақ енді өзімше дүние жасағым келді, оны бір көшіру деген мақсат тұрған жоқ. Алдында бір қазақтың қызын сонда бейнелесем деген ой болды сәукелемен. Сөйтіп ақырында іздей бастадым. Референсіз іздеу барысында сол қазақ қызының образын таптым. Маған ұнаған композиция жағынан қызық көрінді. Құрал жабдықтарын дайындап, барлығын үстел үстіне қойғаннан кейін ең бірінші ой бұл техникада жұмыс істеу үшін маған керек осы заттардың бәрін араластырып, қағаз бетіне көрігіріп болды. Қайсысы қандай эффект береді? Бір-бірімен араласа ма? Және қандай түс болады? Деген сияқты. Сол үшін алдын ала бір қағазға су араластырып, сөйтіп езіп көрдім, бәрлігін салып, йоды бар, зеленкасы бар, бәрлігін араластырып, бояулармен бірге. Сөйтіп өзіме түсінікті болды, енді мысалы мынаны қолданам, мынаны қолданбайым деген сияқты. Мысалға шайдың бояуы ондай қатты қанық емес екен, тіпті көрінбейді десе де болады. Сол үшін оны мүлдем қолданбадық десек те болады енді сурет барысында. Керісінше мысалға йодтың қанықтылығы өте мықты. Кәдімгідей қағазды тесіп жүретіндей қоңыр түстер бар. Ол экспериментті жасап біткеннен кейін, біраз көргеннен кейін, қалай болады, не болады дегеннен кейін жұмысты өзіне кірістім. Ең алдымен жобасын сызып алдым қағазға, қай жерде не тұрады деген сияқты қарындашпен сызып алдым.
кейин керек жерлерине сол суу араластырып отуруп бүкүлүн жактым менде десек болот. Туз бар арасында кагаз скотчумуз бар, алдын ала сонун оюун жапсырып алдым. Өткөн мисалга үстүнө бояган кезде анау кагаз скотчтун асты акшылдау болуп калат, сол эффект маан керек болду катты. Сөйтүп алдын ала бир оюу жасап, сөйтүп аны жапсырып койдум. Кейин энди сол эксперимент жасай бастадым. Сол жерде йодка зелёнканы араластырып, оонун үстүнө антисептиктен себеп, кичкене суу себеп, акрил бояуларын косуп, керек жерине сондай ак маркердин бояуы бар, содан косуп, сүтүп акырын-акырын иштей бастадым. Өзү жумуш барысында мына жери керек деген сыяктуу ойлор пайда болот. Мына жерге тагы булай керек, мына жерге булай керек деген сыяктуу. Өз жұмыстың өзде біраз айтып тұратын сияқты. Одан кейін фенмен кептірдім жақсылап. Өткен үстінен қаламсаппен салғаннан кейін құрғақ болу керек. Аралас техника термині суретшінің әртүрлі әдісті бір жұмыста пайдаланатынын білдіреді. Мысалы, суретші негізгі контурларды қарындашпен сызып, фон элементтерін майлы бояумен толықтыра алады. Одан бөлек жеке бөлшектерге борды немесе көмірді пайдалануы мүмкін. Кескіндемедегі ең танымал аралас құралдар акварель мен гуашь бояуын бірге қолдану. Екі бояуда су негізінде, тек тығыздықтары әртүрлі. Тәжірибелі суретшілер акрил мен майлы бояуды қатар пайдаланады. Акрил тез кебет және астыңғы бояу ретінде қолданылады. Егер акрил жеткілікті құрғақ болмай, үстінен майлы бояуды қосса, онда акрил майды сіңіріп, кескіндеменің түсі жоғалады. Аралас құралдарға тек бояулар ғана емес, сонымен қатар тұрмыста қолданылатын басқа да материалдар жатады. Ұсақ әйнектер, жылтыр қағаздар, газет немесе біздің суретші қолданғандай йод, тұз, кофе. Бұл әдіспен ата әлемге әйгілі Пикассо да бірнеше туынды салған. Суретшінің сиямен, акварельмен және қағазға көмірмен жазылған 1923 жылғы ғашықтар шығармасында да аралас техника қолданылған. Шыны керек, сурет өнерінсіз өмірім тақыр көрінетін сияқты. Өйткені не істесем де соған байланысты сияқты көп нәрсе менің жұмысымда. Егер шынымен ұнатсам, мысалы мен сурет салатын кезде мен оны шынымен ұнатып саламын. Егер бір істі шынымен ұнатып істеп жатсам, оны асықпа, тиянақты сөйтіп жасауға тырысам. Соған енді білмеймін келтірем сурет өнерін. Кейбір кезеңдерде болады, біраз сурет салмай қалады. Дегенмен сол кездерде қатты сезінесің, сурет салмаған сайын орын таппай, біраз бірдеңке сызу керек қолға.
қалам ұстап қосаңдай өзі қол жүгіріп кететін сияқты парақтың бетінен бірден келерді іздеп сөйтіп сурет салып кетеді. Сол үшін де енді онсыз әрине елестете алмаймын, өнерсіз, шығармашылықсыз өзімді елестете алмаймын. Бұл жерде кейінгі мақсат сол бояулардың йод, зеленканы араласқан өзі бір қызық эффекттер пайда болады. Солардың үстіне бір жаңадан бір өмір беру болды. Қаламмен мысалға оюлар жасай бастадым. Ою болғанда да ол бір біздің кәдімгі оюлар емес. Өзім ойыма келген оюлар жасай бастадым. Мысалы домалатып, домалатып, бірінен бірін шығарып деген сияқты күнделікті үйреншікті ою емес, ол бір өзімнің шабытым десем де болады. Сөйтіп толтыра бастадым, ақырын-ақырын түстерді араластырып, арасына фломастерлерден қосып, керек жеріне түрлі түсті қаламмен, керек жеріне қызыл түсін, керек жеріне көкшілдеу түстерін қосып, сөйтіп жұмыс барысы жүрді. Яғни мен өзімнің шығармашылық жолымда Климптің бірденке алдым деп қатты айта алмаймын негізі. Бірақ сол эксперимент үшін ол суретшіні білгеннен кейін, ол өнер тарихында ойып орын алғаннан кейін әрине қарайсың, бірденкелерін қолданасың. Енді мен үшін ол кескіндеменің бір декоративті түрі сияқты. Густав Климптің жұмысы біраз. Барлық суретшілер шығармашылықта жаңалеп, жаңа көзқарастар іздеген модернистік кезеңнің көрнекті суретшілерінің бірі Густав Климпт. Бұл адам әлемдік деңгейде лайықты атақ даңққа қол жеткізді деп даусыз айтуға болады. Алайда алтын кезең деп аталатын 1905-1909 жылдар аралығындағы жазылған туындылары суретшіні танымалдылықтың шыңына шығарды. Суретші өз жұмыстарында геометриялық сызбаларда күрделі декоративті элементтерді өте жұқа алтынды қолданған. Осындай түрлі көркемдік техниканы қолданғандықтан суретшінің өзіне тән стилі танымалдылыққа алып келді. Ең танымал кескіндемелерінің бірі алтын Адель шығармасы. Ол майлы бояу мен кенептегі жұқа күміс пен алтыннан тұрады. Адель Блох Бауэрдің портреті алтын таққа отырғызылған. Бұл портрет халық арасында австриялық Мона Лиза деп аталып кеткен. Бұдан бөлек суретшінің мына туындылары танымал: Құшақтасу, Өмір мен өлім, Алтын жауынгер, Күту. Көріп отырғандарыңыздай, кенеп бетінде суретшінің жұмыстары мозаикаға ұқсас стилде салынған. Климпт қолданған стильге белгілі бір шығармашылық тұрғыда жақындығы бар туындылардың авторы қазақстандық Ақжан Абдалиева. Қазіргі таңда Ақжан өте танымал және үлкен сұранысқа ие суретшілердің бірі. Оның жұмыстары Швейцария, Қазақстан, Германия, ақш және басқа елдердегі жеке коллекцияларда сақталған. Шынымен Ақжанның соңғы азғыру, махаббат, көктем, нәзіктік кескіндемелерінен Климпт қолданған кейбір әдістердің ізін байқауға болады. Оның шығармалары символизммен ерекшеленеді. Ақжан өз туындыларында достық, махаббат, сезім секілді ешқашан сөнбейтін тақырыптарды қозғайды. Сәтті шығармалардың сыры кейіпкерлерінің сезімдерін бояумен шебер жеткізуінде. Кез келген адам кескіндемелерін қарай отырып, бейнеленген сезімді бірден байқайды. Бүгінде Ақжан Қазақстан суретшілер шығармашылық одағының мүшесі. Мысалға, далаға пленерге шығып жатамыз. Ол этюдник деген болады. Этюдқа шығу. Осындай қорапша бар, аяқтары шығады, үш аяғы бар. Соны алып, кенеппен майлы бояуымызды алып, далаға шығамыз. Кейде тау тас аралап келсе, кейде осы қаланың ішінде де саламыз сурет. Сол кезде енді көбісі қызығып кеп қарайды. Сонда енді көпшілік түсінбейді. Не салыватсың деген сияқты. Ана жерді салыватсың ба, ұқсамайды деген сияқты сұрақтар қояды. Бірақ оның барлығы енді үйреніп қалдық десек те болады. Ал көбінесе керісінше мурал арт салған кезде, яғни үлкен қабырғаларға, онда түсінікті нәрсе салуға тырысамыз. Өйткені ол сәл өзгеше. Мысалға кенептің бойында кенеп үстіндегі жұмыс, ол жеке менікі болса, мен шеберханаға қоям оны. Одан басқа мен шеберханама кірген адамдар ғана көретін болса, болмаса үйіме келген адамдар көретін болса, ал мурал артты ол жалпы халыққа арнап саласын. Ол сол жерден орын табу керек, үйде жарасып тұру керек, үйлесімді тұру керек. Түсінікті болса басты бұл суретші. Суретші өз өнерімен тәрбиелейді десек те болады.
Енді бұрынғыға қараған кезде қазір көп көбейіп жатыр жанашыл жастар, көрмелер көбейіп жатыр. Жастарды сол көрмеге шақырып, баулып, сөйтіп жасап атқан көрме залдары да бар. Енді ақырын-ақырын барлығы дамиды ғой, енді бірден келу мүмкін емес. Дегенмен де қазақ өнерінің деңгейін жақсы бағалаймын өзім. Жақсы, әртүрлі қызық суретшілер көп. Бірақ соны көпшілік бағаламай жатқан сияқты менің ойымша. Әр бір адамға, мысалы, онау енді баршаға онау негізі қиын. Бүкіл адамның көңілінен шығам деген суретті салу ол өтірік бақуат, негізі ондай нәрсе дүние жоқ. Сол үшін бұл жерде тұрған бір ақ нәрсе бар. Бір адамға ұнау, яғни өзіңе. Жасап атқан дүниені өзіңе ұнасаң, жүректен шықса ол нәрсе, ол бәрібір жүректен шыққан дүние біреудің жүрегіне қонады. Ол кезде мысалға басқа біреудің тыңдап кетсең, еліктеп кетсең, бәрібір оның ойына кетіп қалсаң, ол өтірік сезімдері болады. Ең бастысы суретшінің өзіне деген шынайылық болу керек өнерде. Ол біреуді алдайын деп салмайды, біреуге ұнайын деп салсаңда ол алысқа бармайды. Адам да тұрақсыз ғой, ол бір күн ұнатады, бір күн ұнатпайды мысалға. Ол оның бәрін артынан жүре берсе, ол суретшінің өзіндік, өзін жоғалтады десе болады енді. Сол үшін ойлаймын, негізі суретші деген ішкі сезіміне, түйсігіне сүйене отырып жасау керек. Йодты қосып атқан кезде оның әрі қарай қандай түс беретінін алдын ала біле алмайсың. Ол кейде жайылып кетеді, сәл аз түссе, сәл көп түссе дәл сол жерден ойып қап қара дақ болып қалады мысалға. Ал қарапайым акварель бояулары ондай емес. Оның қалай болатынын, реакцияға қалай түсетінін басқа бояулармен мысалы оны біліп отырасың. Енді шыны керек, бұл техникада мен бұрында жұмыстар істегенмін. Өзіме таныс техника және қызық десе де болады. Бұндағы енді әрине ешқандай қиындық туындады деп айта алмаймын. Үстінен қаламсаппен керек жерін түзеп аласың, бұрып аласың. Болмай жатқан жерлеріне акрил бояуымен жарық беріп жібересің деген сияқты. Дегенмен де сол бояулардың араласуы, әртүрлі сол химиялық заттардың бір-бірімен парақ бетінде кездесіп араласқаны қызық болды. Қандай түс береді, қандай эффект береді деген.